Қалайсыңдар, достар? Бүгінге біз Қуаныш. Видео түсірмегеніме көп күн болды. Бүгін енді ғана түсіреміз. Мына балан, мына екінші бөлім жасадым. Ол екінші бөлімі спрунниктар болады. Алдымен видеоны бастамай тұрғанда каналға тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Бастайық видеоны. Ё-моё, мамам қайда кетті? Жұмысқа кетіп қалды ма? Е, ендеше мен жаттығуымды жасаймын, тамақ ішіп алайын. Уф, қарным ашып кеткенін, тамақ жеп алайын. Енді мен тамақ жеп алайын. Ух, тамақ жеп ал. Банан, банан алам. О, банана, маленький банана. Бет қолым жуып алайын. Жарайды. Спорт жасап алайын. Спорт, спорт. Опа, опа, жаттығу жасап алайын. О, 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 о. Н, н, н. О, телефон шұқылап алайын. О, күшті. Е, кім жылап отыр? Ей, кім бұл? Сенің атың кім? Монстр, помогите! Үйінде пистолет. Айта бер. Мен спутникпін. Ей, автомат алайын. Ё-моё. Ай, автомат. Алмас. Е, ал, не үшін? Мен Сен мені тиіспеймін. өлтіріп тастайсың ғой. Тиіспеймін. Точно? Иә. Ендеше. Давай, кір. Ё-моё. Ё-моё. Сен кімсің? Кімсің вообще-то? Монстр. Спутникпін. Сен Монстр емеспін. Артында біреу қуалады ма бір пәле? Жоқ. Артынан қара монстр қуады. Шынымен? Мәссаған. Ендеше мен саған тамақ бере тұрайын. Қалтамнан алайын. Ендеше жарайды. Мына холодильниктен тамақ алып алайын. Бері кел, тамақ берейін. Бер. Мә, мә, берейін. Ал. Мә, ал, ал. Алдың ба? Жеп ал соны. Жеп ал. Жеп отырсың ба? Иә. Давай, мен де тамақ жеп алсам болды. Ей, лақтырмасайшы. Ей, қолын жуып алсайшы. Ё-моё, ұмытып кеттім. Бар, қолыңды жу. Бар, кеттік, қолын жу. Кеттік, қол жу, қол жу. Кел. Қолын жуып ал. Жу. Не? Давай, жуып ал. Уф. Достар, осы мен өлтірейін деп едім, а. Осы мынау естіп қоймаса болды. Ё-моё, маньяк. Е, е, а, я тамағын жей бер, жей бер. Кстати, достар, не істеу керек? Ай, естіп қалмаса болды. Жарайды. Сен ендеше диванға отыра тұр. Отыра тұр сен диванға. Мә, мен саған телевизор қосып бере тұрайын. Мә, телевизор. Телевизор. Дай, мә. Пульт қайда? Давай, мә, телевизор отыра тұр. Эй, Спруник! Не? Давай, диванға отыр. Күшті отырсың ба? Ә? Мә, саған, пингвиндер көріп отыр ғой. Кстати, достар, не істейік мынамен? Мә, мен одан қорқып бара жатырмын, что-то. Е, кстати, ол кім екен білмеймін ғой. Давай ендеше. Біз далаға шығып келеміз. Мен шығып келемін қазір. Аралап қайтамыз сол, ол үйде тұра тұрады. Осы Спрунки айтқан дұрыс па? Е, мынау кім? мынау? А, помогите! Мен сені өлтіремін. Мына қара, е, осы ғой, қара айтқаны қашты. Ёперный бабай. Қашу, қашам, помогите. Ай, ай, помогите. Ай, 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 ауырды, ауырды, ауырды. О. Ай, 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 ай. Э. Ух. Ух, ух, не болып кетті? Ух, ух, мен больницада түстім. Ё-моё, больницада екенмін ғой. Мәссаған. Тез тез, ай, емдеп алды ғой. Тез тез больницадан шығып кету керек. Мәссаған. Қазір мен оны оған көрсетемін. Ах, Спрункиға қазір көрсетем. А менің қалтамда мына оружиялар бар. Ка оларға көрсетем. Көрсетем оларға қазір. Ана қара спруникке мені өлтіргенше. Ах ты, ка көрсетем оларға. Ё-моё, мына қара қайда кетті? Пистолетімді ұстап алайын. Хух, кірейін үйіме. Ё-моё, не болды? Мә, үйді ашайын. Е, не болды Спруникқа? Мен. Дай, бастайын. Ашайын есікті. Ей, Спруник, саған не болды? Мен убийца болып кеттім. Мә! Жүгір. А! Ай! Ай, мә, мә! Мә саған! Ёперный бабай! Мә! Өліп қалды, достар, ол. Мә саған! Мә саған! Мынау неге домалап кетті? А, мә, мә! Ёперный! А! Ё-моё! Ух! Ё, өлді сонымен. Ура, достар! Мына Спруникті жеңдік. Ақбаян қайда кетті? Онда Спруник со, Спруник ұстап алмады ма? Мә, үшінші бөлім түсіретін сияқтымыз. Каналға тіркелмей тұрғанда лайк басып каналға тіркеліңіздер. Ана Спруник өлгеніне жақсы болды. Уф. Кесіп тастаймын. Достар, үсті қан-қан ғой. Ура, өлді. Каналға тіркеліп лайк басып кетіңдер. Пока-пока. Уф. Давай, пока-пока.